қаңтардың 10-ында парламент депутаттары мемлекет басшысының Қазақстан 2050 стратегиясын қалың жұртшылыққа түсіндіру мақсатында өлке өңірлерге аттанады. Бір апта бойы халықтың қалаулары тұрғындармен кездесіп, жергілікті жерлердің көкейдесті мәселелеріне қанығатын болады. Нұр Отан партиясы атынан сайланған депутаттар бүгін бас қосып, сапар кезінде атқаратын іс-шараларын пысықтады. Сондай-ақ кездесуде партия жетекшілері өткен жылы атқарған істерін қорытындылап, жаңа жылға жоспарларын айқындады. Депутаттар елбасы жолдауын халыққа жеткізу мақсатында өңірлерге жыл сайын барып жүр. Бірақ бұл жолық сапардың салмағы ауыр десет өзара. Өткені Қазақстан 2050 стратегиясын көпшілікке түсіндіріп қоймай, сол мақсатқа қол жеткізудің жолдарын халықпен біргіп қарастырулары қажет. Ғаламдық дамудың жаңа сатысына көтеретін биылғы жолдаудың жауапкершілігі зіл батпан дейді сенатор Қуаныш Сұлтанов. Біздің мемлекеттік тіліміз туралы президент өте анық айтты. Ең алдымен сол біздің өзіміздің қазақтың осан көрсететін саналық қайраткерлігіне біз мән беруіміз керек. Осындай жағдайда біз қазақ мемлекеті бола алатындығымызды айтты. Қазақ мемлекетінен мәңгілік ел деген біздің болашақ бір жағы арманымыз, екінші ол нақты мақсатымыз. Міне осы мәселелерге де біз айрықша осы келе жатқан ұрпақты да дайындауға әрекет жасауымыз керек. Ұлттың болашағын қамтамасыз ету үшін шығыстағы шекаралас ауылдардың проблемаларын да шешу керек дейді мәжіліс депутаты Төлеген Ыбыраев. Айтуынша өңірдегі Қытаймен шекаралас 5 аймақтың 220 мыңдай тұрғыны әлі күнге мектеп пен ауруханаға зәру. Ем мен білім алатын мекемелердің жоқтығынан халық шекара шетін тастап жан жаққа жаппай көшіп жатыр. Шығыстағы тағы да бір өз шешімін таппай келе жатқан дүние. Бұл енді мысалы үшін мынау Қытай менен біздің арамыздағы екі елге, үш елге бір ортақ Ертіс өзені бар. Судың басында Қытай елі өзінің сол суды өзінің жеріне, өзінің еліне пайдаланып отыр. Ал біздің Шығыс Қазақстан мен Павлодар облыстары, біз әлі күнге дейін оны пайдаланмай келе жатырмыз. Оны біз пайдалану үшін екі елдің арасында келісім бар. Егер де Қазақстан сол жерде суармалы жерді, суармалы жайылымдықта, суармалы егістікті дамытатын болса, онда Ертістің суын пайдалануға болады. Біз ана елдермен біз онда пара-пара отырмыз керек. Сондықтан біз қазір бұрынғы ерте кезде болған суармалы жерлерді көтеруіміз керек. Көптің көңілін тағығандай көкейтесті мәселе күпті қылып жүр деген сұраққа Нұр Отан халықтық демократиялық партиясы арнайы сауалнама жүргізіпті сапар алдында. Халықтың бір бөлігі азық-түлік пен коммуналдық қызмет бағасының көтеріле беретініне арыз айтса, енді бірі медициналық қызмет сапасының төмендігіне, жұмыссыздыққа шағымданды. Партия төрағасының бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев саяси ұйым жетекшілері мен партия атынан сайланған депутаттарға бір аптаға созылатын сапар барысында тұрғындардың проблемасын шешуге атсалысуды тапсырды. Нұрсұлу Қасым, Дидар Елеу, Қазақстан ұлттық телеарнасы.